жаздың аптабысын су құйып қоятын болған. Күміс ыдыстағы су ешқашанда ол бүлінбейді екен. Сондай қасиетті. Мынау енді қайталанбас өнердің қас шебері дейді. Баянауылдың тумасы Қамар Қасымов бұл кісі кезіндегі халық шебері болған. 1934 жылы алғаш рет Құрманғазы оркестрі құрылған кезде ұлттық саз аспаптарын істеген кісі осы Қамар Қасымов деген кісі. Яғни домбыра, саз, сырнай, шіңкілдек, шертер, жетіген, нарқобыз, шаңқобыз, қылқобыз, дауылпаз және ұрма аспаптарын осы кісі жасаған. Биыл бұл кісі былтыр өткен жылы 125 жыл толды. Сонымен қатар кезінде біздің жалпы ата-бабаларымыз ешқандай халықтан кем киінбегендігін көріп тұрсыздар. Әжелеріміздің киген үлгі жағалы ішігі,